Саламатсыздар ма оқушылар? Модульді теңсіздіктер тақырыбын жалғастыратын боламыз. Бүгін қарастырамыз анықтама бойынша модульді ашуға негізделген әдіс және жаңа айнымалы енгізу әдісі. Бірінші мындай мысал қарастырайық. Мінекей, не дейді? Мына теңсіздіктің ең үлкен бүтін шешімін табыңыз дейді. Мына теңсіздік не істейміз? Мында бізде y азайтылған 12 модульде тұр. Бұны аралықтар әдісіне салып шығарамыз. Яғни, x, y-ге, y минус 12 деп аламыз. Бұның түбірі 12 болады. Таңбалайық. Мына жағым плюс, мына жағым минус болады. Екі жағдаймен ашамыз. Онда бірінші, яғни, бірінші аралығын, екінші аралығын деп қарастырамыз. Бірінші аралық бойынша ашайық. Бірінші аралық бойынша минуспен ашам. Бұл болады минус y қосылған 12 бөлінген y азайтылған 2 үлкен нөлден деме. Мына теңсіздікті шешіп алайық. Бұл теңсіздік қалай шығарылады? Так, ортақ бөлімге келтірейік. Бірінші минус y плюс 12 минус 2y бөлінген y үлкен нөлден дейміз. Так, 12 минус 3y бөлінген y үлкен. Так, мұнда үшінші жақ қысқартып жіберейін, сондықтан 4 азайту y деп жазайын. Шосында. Аралық. Так, аралыққа салайық. Түбірі 4 және y деп 0 деп аламыз. Мынанікі 0, мынанікі 4. Так, 0, 4 деп алайық. Таңба минус плюс минус болса, бізге плюс аралық керек. Нөлден 4-ке дейінгі аралық. Енді бұны осылай қалдырып кетпейміз. Бірінші аралық менде неге дейінгі аралық? Минус x-тен 12-ке дейінгі аралық. Сол жауаппен қиылыстырамыз. Минус x-тен 12-ке дейінгі аралық. 12 мына жақта жатса, міне. Осымен не істейміз? Қиылыстырамыз, Қиылыстырғанда 0-ден 4-ке дейінгі аралық шығады. Біріншісі дайын, енді екіншісімен қарайық. Екінші аралығым 12-ден плюс x-ке дейінгі үшін. Яғни оны плюспен ашамыз. Y азайтылған 12 бөлінген y азайту 2 үлкен 0-ден. Бұл болады y азайтылған 12 азайту 2y бөлінген y 0-ден. Минус y минус 12 бөлінген y үлкен 0-ден. Мынаны былай істеп жіберейін. Плюстен, сосын мынаны теңсіздік таңбасына ауыстырып жібере қояйын. Так, бұның түбірі 0, минус 12, минус 12 және 0, минус 12 және 0. 0, таңба, плюс, минус, плюс, бізге керек аралық, минус аралық. Минус 12-ден 0-ге дейін. Бұны мен немен қиылыстырамын? Екінші аралығым 12-ден плюс x-ке дейінгі үшін аралық үшін қиылыстырамын. 12-ден плюс x-тік мына жақта жатыр. Айтпай алады, 12-ден плюс x-тік. Қиылыстыратын болсақ, бұл бізде қиылысатын шешім жоқ. Мұнда жауабын жазамыз, не дейміз? X тесілі 0-ден 4-ке дейінгі ғана аралық болады екен. Болды дейміз. 0-ден 4-ке дейінгі аралық. Мынандай немен шығарған 12-ден үлкен, 12-ден кіші деп біз немен шығарамыз. Аралықтар әдісіне салып шығарамыз. Келесі есеп. Келесі x плюс 4 модульде дейді. Бұл жерде де дәл жаңағы әдіспен қарастырамыз. Сосын мен сіздерге қосымша нәрсе айтатын боламын. Так, бірінші x плюс 4 тағы да аралық салайық. Минус 4 боямаймыз, бөлімін 0-ге айналдырып жүреді себебі. Так, таңбаны аяқ плюс, аяқ минус бар. Бірінші аралығым минуспен ашам. X квадрат плюс 6x минус 7 бөлінген. Давайте мынамен балалар бүйтіп жазып алайын. X плюс 7. Так, x плюс 7, x минус 1 деп жазып алайын, Дұрыс ба? Так, сонда бұл x плюс 7, x минус 1 бөлінген. Так, алдына минус қойсам, осындай болады, Мінекей. Мына бір минус демен бетіп жерейін да, мына теңсіздік таңбасына ауыстырып жере қойын. Мына теңсіздік шығарайық. Бұл теңсіздіктің шешімі, так, түбірі минус 7, минус 4, 1 орналастырам. Ешқайсысы бола алмайды. Таңба плюс, минус, плюс, минус. Бізге керек плюс аралық.
Так, енді осыны бірінші аралықтың үшін қиылыстырамын. Бірінші аралығым менде минус x-тіктен неге дейін? Минус 4-ке дейінгі. Онда болады минус 4-ке дейінгі аралық. Ой, минус 4-ке дейін. Қиылыстырсам, минус 7-тен минус 4-ке дейін шығады. Бірінші аралығым үшін міне мынау екен. Келесі екінші аралық үшін шешімін шығарамыз. Оны плюспен ашамыз, иә? Ол болады x плюс 7, x минус 1, x плюс 4. Кіші нөлден. Орналастырамыз. Таңба. Бізге керек аралық минус аралық. Мінекей және мінекей. Бұны 4-тен плюс x-ке дейінгі аралық үшін қарастырамыз. Ой, минус 4-тен, иә? Қарастырамыз, не болады екен? Минус 4-тен 1-ге дейінгі аралық. Жауабы сонда болады дейміз. Минус 7-ден минус 4-ке дейін және минус 4-тен 1-ге дейін деп жазамыз. Енді мынаны мен сіздерге бір әдіс айтып жіберейін. Егер мына жерде 0 тұрса, мына қарасаңыздар 0 тұр, иә? Именно x плюс 4 модульде деп тұр. Не істейміз қазір? Былай істеуге болады, балалар. Түбірлерін орналастырып, минус 7, минус 4, 1 дейміз. Минус ешқайсы боялмайды, да? Енді қараңыздар, мынау модульде тұр ғой. Модульде тұр деген ол тоже таңбаға әсер етпейді дегенді білдіреді, иә? Бұған парашют қоясыңдар. Біз айттым ғой, мен сіздерге бұрын жұп дәреже болса парашют қоясыңдар деп 2, 4 деген сияқты дәреже. Және ол модульге де жұмыс жасайды. Себебі біз 2, 4-ке парашют қойдық, себебі ол таңбаға әсер етпейді. Мынау да сол таңбаға әсер етпейді, x плюс 4-тен. Сонда жерге тоже таңбаға парашют қоямыз. Так, бұл жерде таңба плюс, минус, плюс, минус, плюс бар. Бізге минус аралық деп осылай шығара салуға болады. Бұл бірақ егер осындай түрде болса, мынау мысалы мынаған істелінбейді, себебі мына жерде 2 деген бар, иә? Так. Қазір. Жеті, 17. Так. Міне мынандай. Бұл да жаңа әдіспен ұқсайды, просто жеке-жеке қарастырылған, иә? Мынандай алып шамай қойыңдар, балалар. Мен көрсеткен әдіспен, міне, мынандай алып істейсіздер, болды. Істеп жүрмеңдер, істеу болмаңдар, мынандай алдар. Көрсеткен жоқ мен сіздерге оны. Так, келесі мынау. Бұнда аралық саламыз. X плюс 2. Минус 2, иә? Ой, бояйын ба, бояма? Мен бояуға болады. Минус 2, таңба плюс минус. Бізге керек бірінші аралықпен, екінші аралықпен қарастырамыз. Бірінші аралық. Минуспен ашамын. Минус x, минус 2, минус x бөлінген x, азайтылған 2 кіші нөлден. Бұл теңсіздікті ортақ бөлімге келтіріп, әдемілеп жазсақ. Так, минус 4x, минус 2 болады екен, иә? Минус 2-ні жақшан сыртына шығарып жіберсек, 2x қосу 1 бола ма? Мына минус 2-ге қысқартып жіберейін да, таңбаны ауыстырып жіберейік. Сонда 2x қосу 1-дің өзі қалады, иә? Все, не саламыз? Аралық саламыз. Минус 0,5 және 0 дегенді. Так, минус 0,5 және 0. Ойалмай, плюс, минус, плюс. Бізге керек аралық, плюс аралық. Так, кеттік. Енді минус 2. Бірінші аралығым үшін ғой, бұл минус 2-ге дейінгі аралық. Минус 2 мына жерде тұрса, осыған дейінгі аралық. Қиылыстыратын болсақ, минус x-тен минус 2-ге дейінгі деген аралықты ғана алады екенмін, иә? Так, бұл минус x-тен минус 2-ге дейінгі аралық. Келесі, екіншісін қарайық. Екіншісі не дейді? Плюспен ашамын, x плюс 2 минус x бөлінген x азайтылған 2 кіші нөлден. Ортақ бөлімге келтіреміз. Мынау болады 2 азайтылған 2x бөлінген x кіші нөлден болады екен.
Так, мынау бізде екінші жақшаны сыртына шығарып жіберіп, қысқартып жіберсем, тұра берсін 1 минус x деп. Так, түбірі 0 және 1, иә? 0 және 1. Боямаймыз, таңба минус плюс минус болады, иә? Мына жермен себебі минусқа көбейтіп, минус шығарған жоқпын, сол үшін аяқта минус қалды. Бізге керек аралық 0-ден кіші минус аралық екен. Мінекей. Енді осыны мен қиылыстырамын, немен? Екінші аралығын минус 2-де плюс x-ке дейінгі аралық үшін. Минус 2 мына жақта болса, қиылыстырсам бұл болады екен. Минус 2-ден 0-ге дейін және 1-ден плюс x-ке дейін деген болады. Енді жауабын біріктіретін болсақ, болады бізде мынау және мынау аралық не істеп кетеді? Минус 2 екеуіне де кіріп тұр, сол үшін ішіне еніп кетеді. Минус x-ден 0-ге дейін деп аламын. Минус 2 яғни кіріп кетеді. Сосын келесі 1-ден плюс x-ке дейін деген жауап болады дейміз. Енді келесі әдіс жаңа айнымалы енгізу әдісі, иә? Жаңа айнымалы енгізу әдісі. Біз білеміз, мынандайды квадраттағанда мынандай етіп жазуға болатын, иә? Бірінші, жаңа айнымалы енгіземіз мына есеп шығару үшін. Өшпей ма, не oldu? Яғни не істейміз? X модульде айнымалы t деп енгізгенде бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Нені? T-ның 0-ден үлкеніне тең екенін ұмытпауымыз керек. Так. Мынаны жаңа аралықтармен де шығаруға болады, балалар негізінде. Екі әдіспен де қарауға болады. Қаласаңыздар бүйтіп істесеңіздер болады. X деп 0-ді мына жерге плюс минус деп, бірінші екінші аралық деп, мына плюспен минуспен ашып шығарсаңыздар болады. Так, жаңа айнымалы дұрыс па сіздерге? Қайсысы дұрыс екен? Екеуімен де көрсете берейін, иә? Так, жаңа айнымалы енгізсем 2t квадрат минус t минус 1 үлкеніне тең 0-ден болады, иә? Себебі мына жермен алғырын бүйтіп модульдің квадраты деп ауыстырсам, бұл t-ның квадраты бола қояды. Так, жақшаға не істеген уақытта бұл бізде 2t минус дұрыс істеп отырмын ба? 2t плюс 1, t минус 1. Мынандай болады екен. Саламыз. Минус 0,5, 1. Бояйм, плюс, минус, плюс. Бізге плюс аралық керек. Дейміз. Сосын мына нәрсені ұмытпаймыз. T-мыз 0-ден үлкеніне тең. Сондықтан 0-ден үлкеніне тең деген мына жерде жатыр ғой, 0 мына жақ, иә? Сол үшін мен тек T-ні не деп аламын? 1-ден үлкен деп аламын, иә? Не тең? T сонда 1-ден үлкеніне тең болады екен. T менде модуль X 1-ден үлкеніне тең. Ал мынау менде болады. Мынау менде не болады? X жағын квадраттап жіберсең, X минус 1, X плюс 1 үлкеніне тең 0-ден дейтін болсақ, минус 1, 1. Мінекей. X-ін тиесілі болады екен, минус x-тен минус 1-ге дейін, және 1-ден плюс x-ке дейінгі аралық деп айтасыздар. Негізінде сразу бүйтіп жазуға да болады, иә? Так, 1-ден үлкен. Былай жазып жіберуге болады. Так, кеттік. Ана жағын шығару жолы. Мінекей, мынандай не қойған, иә? Сіздер сөйтсеңіздер болады. 1-ден мынандай қылып жазбай, бүйтіп жазбай-ақ. 0 деп алып, хоп деп бүйтіп жазсаңыздар болады. Оң жағын қарастырамыз. Келесі тағы бір есеп. Мынандай есеп. Мынаны айнымалы енгізумен неде шығару жолында айнымалы енгізумен тұр, иә? Или аралыққа салсаңыздар да болады. X плюс 3 деп алып, минус 3-ті мына жерге қоям. Мына боялады, боялмайды деген маған қатысы жоқ, иә, балалар?
Так, минус 3 деп, мына жақ плюс минус деп, бірінші аралық, екінші аралық деп шығарсаңыздар болады, или x плюс 3-ті айнымалы деп алсаңдар, онда мына біреуді дұрыстап жазып ой, мынау кетіре беретін емес қазір. Жаңағы қоймаймын екен. Так, x мына біреуді x плюс 3-тің квадраты деп алу үшін мынадан бірдеңені жазып аламын, иә? X плюс 3-тің квадраты деп жазу үшін маған 9 керек, ал оны мен мына жақта минус 9 деп жазамын ғой онда. 9 артық алып қойдық. Онда мынау болады минус 21, иә? X плюс 3-ті тең т деп алсақ, мынаны т квадрат минус 4-ті минус 21 деп ары қарай шығарамыз. Бұл болады т минус 7. Мынандай болады, иә? Ойбай, кешіріңіз. Так, 3-ті мынаны ұмытпаймыз, иә, нөл үлкенге тең деп айнымалымыз. Сол үшін мына жерден мына жақтан алып тастаймыз, тымызды 7-тен үлкен болады екен. Сонда x плюс 3 модулім менде 7-тен үлкен дегенді береді. 7-тен үлкен. Бұл бізде болады. Қайтып жіберейін, квадраттап жіберейін, иә? X плюс 3 минус 7. X плюс 3 плюс 7. Үлкен нөлден дейміз. Сонда x минус 4. X плюс 10 үлкен нөлден. Аралыққа салсақ, бізге 10 аралық керек. Жауабы минус x-тіктен минус 10-ға дейін және 4-тен плюс x-тікке дейін деп жазасыздар. Жоқ, не екенін көрмей жатырмын десеңдер, мынаған салсаңыздар да болады. Иә, балалар, жаңағыдай плюспен, минуспен ашып шығарсаңыздар да болады. Кеттік келесі. X минус 1 модуль. Бұны да жаңағы аралыққа саласыңдар, или айнымалы. Тек ескеру керек жағдай сіздерде нөлден үлкенге тең дегенді ұмытпауларыңыз қажет. Еще т-ның несін қарауларың керек, иә? Бөліміне бола ма, болмай ма? Т плюс 10. Т плюс 10 бөлінген 4Т плюс 3 минус 2 үлкен нөлден. Бұл болады Т плюс 10 минус 8Т минус 6 бөлінген 4Т плюс 3 үлкен нөлден. Так, ол болады бізде 4 азайту 7Т бөлінген 4Т плюс 3 үлкен нөлден. Аралық минус 4 бөлінген, минус 3 бөлінген 4 болады бір түбір, және бір түбір болады 4 бөлінген 7 екен. Так, боямаймыз екеуінде, таңба плюс минус, наоборот, минус плюс минус, бізге керек аралық, плюс аралық. Так, т деген айнымал нөл үлкеніне тең болғандықтан, мына жерден нөлден үлкеніне тең деген аралық табамыз. Сонда нөлден 7-тен 4-ке дейінгі деген шығады, иә? Яғни, т менде мына аралыққа дейін жатыр деген. Т модулім ол бізде мынандай ғой. Мынаны мен істесем болады, алып тастап тек қана мынаны жазуға болады. Себебі модулім менде әрқашан нөлден үлкеніне тең болады. Сол үшін тек мына теңсіздікті ғана шығарамыз. Мына теңсіздік болады бізде. Екі жағын квадраттап жаздым, иә? Жазамыз. Так, бұның түбірі болады, әдемілеп жазсақ, қалай болады? X минус 7-ден 1. Мынау X
көрсетемін ба? Так, 7-тен 3 пен 7-тен 11 иә, түбірлер. Бояймыз. Минус плюс бізге керек аралық минус аралық екен. Мінекей, жауабы болады дейміз сонда. X тесілі. Тік жақша 7-тен 3-тен 7-тен 11-ге дейін дейміз. Да. Так, кеттік. Неге тік жақша жай жақша болып кетті? Мен бірдеңе білдіріп жібердім, иә? Ой. Ой. Міне, мына жер мынандай екен ғой. Астын жай жақша айналып кетті. Міне болды. Онда мыналар боялмайды ғой, иә? Туф, бір. Міне, былай болатында. Кеттік, келесі есеп. Ой. Мынау көріп тұрсаңыздар, x минус 2-нің квадраты бөлінген x минус 3-нің квадраты деп жазамын. Мінекей. Сол үшін айнымалыны былай жазамыз, иә, мынау модульді деп ауыстыруға болады ғой. Т үлкеніне тең 0-ден дегенді ұмытпаймыз. Все, т квадрат плюс т минус 12 кіші 0-ден. Бұл болады т минус плюс 4 т минус 3 кіші 0-ден. Минус 4 3 плюс минус плюс бізге керек аралық. И т менден 0 үлкеніне тең, мына жерден мындай не бар. Так, онда т-ны 3-тен кіші деп алам, иә? 0 үлкеніне тең екен білем, т-ның 3-тен кіші деп аламыз. Так, т менде x минус 2 x минус 3 модульде кіші 3-тен дейміз. Бұны шығару үшін екі жағын квадраттаймыз. Квадраттап жатырмын, балалар, себебі мына оң сан, иә? Кез келген нәрсе болса квадраттап жүрмеңдер. Так, бұл болады менде. Ой. Ой, ой. Так, сонда бұл болады екен. Мына жер не болады? X минус 2x плюс 7 ма? 7 минус 2x, иә? Мынау болады, так, 4x минус 11. Деп жазам, и мынаны x минус 3-тің квадраты дей салам бөліміне. Все, түбірлерін орналастырайық енді. Бұл жерде ескеретін ештеңе жоқ. Все, нормально бәрі. Так, түбірлері 11 бөлінген 4, 7 бөлінген 2. Так, 7 бөлінген 2 ол 3,5, иә? 11 бөлінген 4 3-ке жетпейді. Сосын 3 бар. Бәрі боялмайды. 3-ке парашют қоямыз. Дұрыс орналастырдым ба? 3. Таң ба? Мына жақ минус болып басталса, плюс, минус, плюс, минус. Бізге керек аралық минус аралық. Жауабы дейміз сонда. Минус x-тен 11 бөлінген 4-ке дейін болады екен. Және 7 бөлінген 2-ден плюс x-ке дейін дейміз. Болды. Дұрыс дедік па? Минус x бөлінген 4. Кеттік келесі. Қарасаңыздар, не істеген? Жарайды. X плюс 1. Бұл жерде айнымалы. X плюс 1 т деп аламыз, иә?
үлкен не тең нөлден дейін бір. Так, мынаны балалар мен сіздерге аралықпен көрсетейінші. Аралықпен көрсетсем ба? Қойшы көрсетпеймін аралықпен. Өздеріңіз көресіздер. Так, мынаны т дейміз. 16t минус 1 бөлінген 3t плюс 1 кіші 3-тен. Келтірейік. 16t азайту 1 азайтылған. Так, мына 3 деп алып келсем, азайту 3 десем. 9t минус 3 бола ма? Бөлінген 3t плюс 1, я? Так, мынау 7t минус 4 бөлінген 3t плюс 1 болады. Все. Так, аралыққа салайық. 4 бөлу 7 минус 3-тен 1. Минус 3-тен 1. 4 бөлінген 7. Хоп-хоп деуіміз таңба бізде болады. Минус аралықты алам. И бізде білеміз тыңның қандай екенін. 0-ден плюс x-ке дейін. Мына жерден 0-ден үлкен. Яғни 7-тен 4-тен кіші деп аламыз. Сонда x плюс 1 кіші 7-тен 4-тен дейміз. Дұрыс алып отырмын ба? Квадраттаймыз. Жаңағы ұқсайды екен, иә? Жауабы x тесілі минус 11 бөлінген 7-ден минус 3 бөлінген 7-ге дейін деп жазамыз. Так, кеттік. Болды деме? Болған жоқ. Так, x модульде ой, x деп алам, x модуль деген деп алам, иә? Үлкен не тең нөлден. Бұны аралықтармен көрсетейін ба сіздерге? Біреуін аралықтармен көрсете салайын бәрібір. Аралықпен көрсетейінші, айнымалымен немесе айнымалымен көп жазып жүр. Аралықтармен көрсетсем, мына жерім 0 плюс минусты бірінші аралығын минуспен ашам. Дұрыс қой, минуспен аштым модульдерді. Так, бұл енді әдемілік. Қалай әдемілеймін мынаны? Десем, шошып кететін шығарсыңдар, иә? Не болды деп. Мынаның минусын шығарып жіберіп, былай жазамда, мына минуспен, мына минусты қысқартып жіберсек, мынау шығады ғой. Ой, мынау шығады. Так. Так, 2. Мына жер не болады? X плюс 2 мен x минус 1 көбейтсем. X квадрат плюс x минус 2 болады, иә? Так, мына жойылып кетеді. Так, мынаны мен x жақшан сыртына шығарып жіберіп салайын. Минус 1, 0, 1. Так, 1-ді боямайым. 0 мен минус 1-ді бояйым, иә? Таңба плюс, минус, плюс, минус. Бізге керек аралық плюс аралық. Деймді, бірінші аралығым менен 0-ден кіші аралық. Сол үшін мен аламын мына жақты. Все, дайын. Минус 1-ден 0-ге дейін дайын. Енді екінші аралықпен ашам. Екінші аралығым плюспен.
көзім. Мынаны қайтып жазамын. Минус х квадрат. Минус х плюс 2. Дұрыс па? Так, мына минус жойып жіберейін, иә? Орналастырайық. 0, 1, минус 1 ма? Минус 1 бірінші орналастырамын ғой. Боя алмайды бізде минус 1. 0 мен 1-ді бояйым. Таңба плюс, минус, плюс, минус. Бізге керек аралық минус аралық. Сосын екінші аралығы менде 0-ден плюс x-ке дейін жағын қарастырамын. Яғни 0-ден 1-ге дейін болады бұл. Сонда екі жауапты біріктіретін болсақ, жауабы минус 1-ден 0 кіріп кетеді, 1-ге дейін дейміз. Болды, протипа. Да енді андай немен шығарған шығар. Айнымалымен. Мен мынадай аралықпен көрсеттім. Минус 1-ден 1-ге дейін. Болды. Сау болыңыздар, оқушылар.